Жыл басы ел үшін үлкен дүмпумен басталды. Сұйытылған газ бағасынан тұтанған даудың ақыры елдікке сына қаққысы келгендердің сұйық әрекетіне ұласты. Қақтығыс салдарынан еліміз бойынша 225 адам қаза тауып, жүздеген ғимараттар отқа оранды. Әрине қасіретті қаңтар оқиғасына тарих өз бағасын беретіні анық. Дей тұрғанмен біз болған оқиға ізімен жансыздатқан жағдайды тағы бір саралап өтпекпіз. Жаңа өзенде 2 қаңтар күні газдың қымбаттағанына наразылық білдіріп, жүздеген адам әкімдік алдына жиналды. Ізінше еліміздің әр аймағының тұрғындары батыстағы жұртшылыққа қолдау білдіріп алаңға шықты. Бұл кезде вице-премьер Ералы Тоғжановтың төрағалығымен арнайы комиссия құрылып, кілтипанның кілтін іздеп жатқан еді. Көп ұзамай сұйытылған газ бағасы ел талабына орай арзандатылды. Бірақ алаңға жиналған көпшіліктің алаңы басыла қойған жоқ. Талап түрленді, отқа май құйғандар да пайда болды. Сол сәтте тұрғындармен бейбіт пәтуаласу үшін аймақ басшысы ел ортасынан табылған. Бүгін барлық болып жатқан мәселелерді шешуіміз жатырмыз. Бір аудан, бір облыста шешілмеген жерге қаралатын болады. Қайбір мемлекетті алмасақ та, мемлекеттің құрылымында жалпы мемлекеттің даму барысында халықтың наразылық білдіруі ол заңдылық. Оның өзі мемлекеттің әр қарай дамуына, дүріспен дамуына септігін тигізетін фактор. Алғашқы күндері менің бір таңғалатыным, қайсы бір аймақтардың облыс басшылары сол көпшіліктің арасына, ортасына келуге жүрексінсе, біздің Сыр елінің басшысы, Қызылорда облысының басшысы Әбдіқалықова Гүлшарат Ошақызы сол күні-ақ осы халықтың ортасына ешқандай қоршаусыз, ешқандай жаңа қорғансыз өзі келіп халықтың ортасында сөз сөйледі. Мұның өзі ер кісілерге тән батылдық негізі. Мемлекеттің басшысы қазіргі жағдайда халықпен бірге екенін, халықтың бұдан былай елдің мемлекеттің дамуында бұдан былай реформалар болатынына сендіріп отыр. Шыны керек, қордаланған мәселелер бір өңір деңгейінде шешілмесі анық. Дегенмен Бұқараның базынасына құлақ тұру, жергілікті биліктің бұлжымас қағидасы болуы керек. Елбасына күн туған кезеңде қызметінде тайғақтық танытқан талайды көрдік. Ал елдікке шын болысқандар бір амалынан ақ байқалып тұрады дейді тарих ғылымдарының докторы Тастанбек Сәтбай. Билік басындағылар халықтың алдына шығудан қорықты, сескенді, айтатын ештеңесі болмай қалды, алмай қалды. Мінекі сондықтан бұл ол ашық сабақ. Ал енді мында аймақтарға келетін болсақ, енді барлығын бірдей енді қаралай беруге болмайды, әртүрлі себептер болған шығар. Бірақ дегенменен де халықтың ортасында болған әкімдер болды, ешқайда қашпаған деген сияқты. Осы тұрғанда алған кезінде біздің Қызылордада енді өз орнынан көрінді деп айтуға болады. Облыс әкімі зат әйел болғанына қарамастан көптеген әкімдер сияқты енді жасырынған жоқ. Халықтың алдына шықты, диалог болды деп ойлаймын. Енді мен салыстырмалы түрде айтып қоятын болсақ, мына қиратуы білдіру жағына келетін болсақ, басқа қалалармен салыстырған кезінде біздің Қызылордада салыстырмалы түрде аз болды. Оны да айту керек. Және оны да анықтау керек, дәл кімдер екен, барлығын бірдей жаппай қамай беруге ол дұрыс емес. Олардың арасында мен сенімдімін, көпшілігі бейбіт қатысты. Әрине, жұртшылықтың түпкі ойы тұрмыс түзелсін деген тілек еді. Алайда елдікке сынаға қысы келгендер сабырымыз сыналған сәтте айласын асырып кетті. Бір күнгі қақтығыс салдарынан өңірдегі мемлекеттік нысандарға 6 миллиард теңгеден астам залал келген. Аймақ басшысы қираған ғимараттардың барлығын көзбен көріп, ахуалға бағдар жасады. Сондай-ақ лаңкестік әрекет салдарынан жарақат алған сарбаздар мен сақшылардың жағдайын білді. Сіздерге рахмет үлкен. Анттарыңа берік болып, мына отан үшін деп, халық үшін деп, бірлік үшін деп лаңкестерге қарсы тұрдыңыздар. Өздеріңіз аямай мына ұрысқа бастарыңызды тіктіңіздер. Сондықтан үлкен рахмет білдіреміз. Ата-аналарыңа үлкен рахмет, сендерді тәрбиелеген. Ең бастысы жазылып кетіңдер. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Айта кетерлігі, қақтығыс кезінде бүлінген 9 нысанға үкіметтік резервтен қаржы бөлуге облыс әкімдігі тарапынан ұсыным жолданды. Қазір өңірде ахуал тұрақты, қалада қалыпты тіршілік ырғағы байқалады. Дегенмен жыл басындағы жағдай бізге көп жайды ұқтырды. Былайғыда бағасына бойлай бермейтін бейбітшілік ұғымының тым қымбат құндылық екенін түсіндік. Өзім мынау Ауған соғысында соның ең бірінші қатарында болып, сонда көп жағдайға өзіміздің
болғаннан кейін оны біз Афган соғыс ардагерлері өте қатты түсінеміз. Ондай қиындықтардың бәрі басымыздан өткен. Оңай зат емес. Бүгінгі күні осыған бәріміз бірігіп, еліміз болып, оның болашағы үшін бәрі жағдай жасау біз керек. Ең бірінші әрине ол сабырлық сақтау керек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Қазақстанның жаңа даму стратегиясын айқындап, және де ең бірінші сәтте халықтың жоғары деңгейде өмір сүруіне үлкен жұмыстар атқару қажеттігін ерекше басып айтты. Экономикалық үлкен мәселені шешуде халық болып бірге жұмылуымыз қажет. Біз өзіміздің ішкі тұрақтылығымызды сақтаймыз деп есептеді. Осындай бір ел басына күн туған кезде адам бірлікке жұмылады. Сондықтан да ертеңгі жарқын ататын таңымыздың басы сол бірлікпен басталса екен дейміз. Халықтың бірлігі болса, қай уақытта да қандай нәрсені де біз еңсеріп аламыз. Сондықтан да бізге ең қажет нәрсе бірлік. Қасіретті қаңтар оқиғасы қалың қазақтың қабырғасын қайыстырды. Дегенмен тіршілік заңы алма кезек өрбейтіні белгілі. Ауыр қасіреттен кейін қуаныш орнаса, қара түннен соң жарқырап күн шықпақ. Сондықтан жыл басында қазақ қоғамына төнген сынақты сәт сәулелі кезеңнің бастауы деп сенейік. Елжас Әбділда, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.